听那多骗人梦爱的说他和妈他白着娃现在的梦跟妈撒来的可给眼睛我也给阿拉沙干巴大的妈说的这点也给Sana, kuşan dışaya Genel malında Kutu desen sezimin beri Bağıt sonda Cevabın aldığında Şüreğin dıkında Silayda tohtausız bağıt Tülü boyau men Mahabat Бәрі жиналды ғой? Бастай берейін. Есімім Болатова Ғазиза Тұрсынхан қызы. ОТО, ОБТ, тапсыру комиссиясының төрайымы болам. Сіздердің мектептеріңіз жаңа бағдарлама аясында ОБТ-ны екі күннен кейін тапсыратын болады. Немене? Неге оны тек қазір айтып тұрсыз? Не бағдарлама ол тағы? Былтыр енгізілген бағдарлама. Еліміздің әр мектебі ОБТ-ны ерте тапсырады. Біріншіден, бұл мектептің білім беру деңгейін көрсетеді. Екіншіден, басқа мектептерге жақсылап дайындалуға ықпалын тигізеді. Кешіріңіз, бір сұрақ қойсам бола ма? Иә. Неге сіз осының бәрін ертерек айтпадыңыз? Біз оқушыларды дайындап қоятын едік қой. Сізде бір жыл болды ғой оқушыларыңызды дайындауға. Мұғалім ретінде сіздің міндетіңіз емес пе? Ал біздің мектептегі тесттер қалай өтеді? Есіңіз кім? Самат. Самат, басқа мектептегілердей университетте өтеді. Басқа сұрақ бойынша жауаптың бәрі осы құжаттардың ішінде. Сұрақтарыңыз болмаса, мен кеттім. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қайдан көріп едім. Анау... Шақырындыр. Ой, атаналарды жинаңдар. Тыныштаныңыздар. Бұл не деген сұмдық? Балалардың ешқандай дайындық жоқ. Ақылыңыз. Ентін уақытын тағы өзгертті. Не сұмдық бұл? Біздің балалар ентіден сүрінсін дейсіңдер ме? Біз еш нәрсе істей алмаймыз. Бұл басшылықтың бұйрығы. Жәнібек осы мектептен бекер оқыттым. Бес бірді. Райымбек ағай қайда? Осыдан бір нәрсе шықсын, сіз кінәлі боласыз. Дұрыс айтады. Өзіңіз жауап бересіз. Құрметті ата-аналар, тынышталайықшы. Рахмет. Бұл шешіліп қойған мәселе. Балаларыңыз 11 жыл бойы тәлім алды, дұрыс па? Енді ол жайғына цифрлар емес. Бұл мектеппен балаларыңыздың білім деңгейі. Оның да пайдасы бар. Қандай пайданы айтып тұрсың сен? Айтпа, қандай пайда? Не пайдасы бар? Сәл сабыр сақтаңыздар. ОБТ-ны өткізіп алайық. Қалған сосын шешерміз. Қалай өткізіп алайық? Сондықтан жұма күні барлықтарыңыз күтеміз. Ал балам, енді қабармаса, не істейсіңдер? Кешіріңіз, сіз кімнің атанасыз? Амантайдың әкесімін. Онда ОБТ-ны тапсырмаған болып саналады. Балаңыз университетке түсе алмайды. Бұл экстренный прямой эфир. Біз ертең ЕНТ тапсыратын болдық. Капец нам повезло, класс вообще с ума сошел. Уляш. Ертең
Сен, мен, бәріміз потаушник боламыз, потаушник. Мико, шапшаузын басқа отыр дейді. Мен жоқ десем осы кесе тамақ жемесем болады ғой? Мида шпаша, стресс менде қарын ұдысын ашыппын. Анели, Анели, уайымдамаш, бәрі дұрыс болады, қорықпаш. Нарс, сен не болып атқан, түсініп атқан жоқсың ба? Ертең енді тапсырамасақ, бомж боламыз. Қыздар, жігіттер, менің ойымша бізге сабыр сақтау керек. Нервін шеткене ештеңе шықпайды. Спокойно тапсырып шығамыз. Конечно, спокойно. Любимый ағайым көмектесті, конечно. Күл-күлі ма? Мико, жабазың тені ма мысалы? Дым күл-күлі емес. Самат ағай келді, қазір енді жайлы не дейді, соны сұраймыз. Так, бүгін жаңа тақырып өтеміз. Бұрынғы совет өкіметінің елдерінің жаңа тарихы. Ағай, қайда жаңа тақырып? Біз ертең енді тапсырамыз ғой, жаңа тақырып өтеміз бе? Иә, өтеміз, Мерей. Шапшы. Ағай, біз дайын емеспіз ғой. Ертерек ойлану керек еді, Джонни. Өздерің ғой жүрген баскетболмен пранк жасап. Эй, Джонни. Джонни. Эй, Джонни. Бәкеңе телефон соқтым, үлкен қысы ғой. Бір кісінің номерін жіберем деп еді. Может, поинтересуется что-нибудь. О, жіберді. Сейчас решим этот вопрос. Алло. Саламатсыз ба? Мен бәкеңнің атынан хабарласып тұрдым ғой. Бәкеңнің атынан хабарласып тұрдым ғой. 63-ші мектептің мәселесі бойынша. Мен Райымбек Садықович деген осы мектептің директоры болам ғой. Ғазиза? Иә, Ғазиза, Райымбек Садықович, мен не ғой анау, не, сізбен келіссем деп едім мен. Жоқ, не ғой, не үшін хабарласып едім, мен есімден шығып кетті, менің есіме түскенде мен сізге қайтадан хабарласайыншы. Жақсы ма, кешіріңіз, Ғазиза. Ғазиза, ентадан құтыла алмайтын шығармыз. Зарина, қалайсың? Сина Плащаны білесің бе? Иерусалимдегі ма? Білмейм қайда екен, соны көріші, мен ғой жылатқан. Сен үшін. Арс, Анелиіңе тиші бір. Несің ба? Зарина! Зарина, тыңдама оларды. Е, давай, бітеміз. Кірші, мен білген атлеттерді саған айтам, и наоборот, сіземіз, а? Зарина, сен бе олар, қайтесің жүрсіз? Джокер, Артур, мен сенен бірінші келдім. Зарина! Е, жігіттер, ойландыршы, ертең сендер әнтеден проходной балы аласындар, да? Ал мен аламай қалам. Сосын мені армияға жібереді. Зарина, қалайсың, бәрі жақсы ма? Я, не болды? Үштеңе, бірден істе болу керек бойын.
Маникюрің әдемі екен. Қайда жасадың? Зар, Саматпен прикол ұстағаным үшін кешірші. Негізі ол симпатичный бала. Зарин, сенің инстаң қандай? Бұрымызды оқымайды екеміз ғой, почему-то? Заринчик, менің жан подружкам қалайсың. Сенің бір секундқа бола ма? Я қазір. На кукла біздің класқа келмейтін еді ғой? Ентен алында Заринаға жабысып жатыр да, как всегда потребительские отношения ғой. Сол үшін арылыспай кетті қой, по сути. Қыздар, біз негізі өзімізде сондай емеспіз ба? Сағынып кеттім сені, жон. Давай селфи. Блин, осы енді не в тему айтшы, ә? Мен вообще дайын емеспін, прикинь. Давай тағы селфи. Жаным менің. Көмектесесің ғой? Конечно, ондай емеспіз. Мен Заринаға реальный отношениям сондай. Я саған Самат екеуі туралы өсек сен емес пе таратқан? Хотя ондар Зарина емес жазған. Кім онда жазған? Бүгін ағылшын тілін қосымша пән ретінде тапсыратындар үшін қысқаша уақыттарды өтеміз. Сондықтан мынаны көшіріп алыңыздар. Көмектесейін бе? Жоқ, рахмет. Керек емес. Енді сен қорқып жатсың ба? Жоқ. Несіне қорқам? Аман, егер бір аудиторияға түсетін болсақ, мен саған көмектесем. Арамызда бір метр, көз алдымда мазасыз келбет, келбет. Шаршаттың ғой келбет, бастатып соңына... Бірдеңені ойымдан жатсы ба? Сол ентінің ойлап. Бәрі дұрыс болады, ойымдамаңыз. Сосынан ағай Зизаны бір жерден көрген сияқтым. Жоқ, көрген жоқсыз. Ол біздің мектепке ешқашан келмеген. Мен сізді бүгін көрмеген сияқтымын, ба? Жоқ, көрген жоқсыз. Ол ата-ана емес. Мектепке ешқашан келмеген. Кешіріңіз. Іштен етпейді. Жәреді онда Самат сау болыңыз. Мен тамақтануға барам. Барасыз ба мен бірге? Жоқ. Рахмет, бәрі беріңіз. Жарайды. Зарин, сен неге шығарып салайын ба? Оны бүгін мен шығарып саламын. Қашаннан бері Заринаны шығарып салатын болғансыңдар? Кетіңдер бұл жерден. Бұл менің подругам. Вообще-то біз бір класта оқимыз. Ол біздің де подругамыз, есі жүрді. Уақыт аз қалды, өзім де дайындалу керекпін. Үлгерсем, көмектесем бәріңе. Иә, Зарин дұрыс айтады. Ол менің сөзім. Біз саған қарыздармыз, Зарин. Самат, обед еще в силе? Да, конечно. Я угощаю. Ну, отлично. Самат, былай ойлап қарасам, мен сіз туралы еш нәрсе білмейді екен. Не білгіңіз келіп тұр, сұрай беріңіз. Мысалы, біздің мектепке не үшін келдіңіз?
Басында айттым ғой. Балаларды жақсы көремін. Давайте честно. Тәжірибе жинауға жақсы вариант деп шештім. Түсінікті. Я, классыңыз оңай класс емес әрине. Роза байытта біраз қинады. Пранктар да жесткий. Аяп кетті. Әңгімеміздің барлығы мектеп жайлы. Мүмкін тақырыпты ауыстырамыз? Жарайды. Ата-анаңыз қайда отырады? Қарапайым ата-ана, бірақ басқа қалада тұрады. Жарайды, жақсы. Мен үйде бітпей қалған тірлігім бар еді, ұмытып кетіп. Тұра тұрыңыз, мен сізді үйге дейін шығарып. Жоқ, жоқ, рахмет. Аз болсын. Можна ще? Райымбек Садыкович, маңызды бір спор бола ма? Кел оға, кел. Самат, Роза байдың баласы. Мәз саған. Бізден неге жасырып жүр? Ол ештең емес. Ғазиза бар емес па? Сол соң курстасы. Мұна Ғазиза Саматтың курстасы? Курстасы. Ғазиза Саматтың курстасы ма? Тоқта Санта бар бұрып өкпетті онында өзі. Ағай. Самат қашан келген есіңізде ме? Үхі. Роза апайдың балансаға түскенінен кейін келді ол. Так. Менің ойымша, Самат Роза апай үшін кек алуға келді. Ғазиза мен келісіп, біздің мектепті специальный бағдарламаға қосып отыр. Самат па? Жын отырсыз ба? Жоқ, жоқ, ол мүмкін емес. Енді... Сенбісің, бала? Мен, мам. Звондап көресіп. Звондап көрек. Роза апаға. Өзім алам. Алло. Алло. Алло, тыңдап тұрмын. Звандаған кі? Білмейін тұрып кісін қоя салды. Самат алды. Айттым. Так, так, так. Балалар, телефондарыңды тығып теске алып кіріңдер, біз сендерді күтіп отырамыз. Я, алма апайларың дұрыс айтады. Бірден қабарласыңдар. Біз сендерге көмектесеміз. Сосын абай болыңдар, ұсталып қалып, масқарамыз шығып жүрмесін. Я. Мұнда не болып жатыр? Қазір директор келеді. Мұғалімдер бөлмесіне жүріңізші. Сізбен жеке сөйлесеміз. Қыздар жүріңдер. Балалар, шпаргалкыны жақсылап білдіртпей тығыңдар. Сәттілік. Сондай жақсы жігіт боп көрініп едіңіз. Сөйтсек өтірікші екенсіз ғой. Я, Европадан келіп, бізге тәжірибесімен бөлісемі десек, мынау масқара ғой. Нені айтып тұрсыз?
Сен бізді ақымақ көріп тұрсың ба? Біз бәрін білеміз. Нені, директор Муза? Ғазиза сенің курстасың екен. Ал сен Розапайдың баласы екеніңді. Самат. Айтшы, неге олай істедің, а? Әлде әде істедің ба, Антана? Я әде істедім. Бірақ не үшін екен, әзірше айта алмаймын. Жарайды, ендеше мен сені жұмыстан босаттым. Сенің анаң бар ғой, сондай жақсы адам. Елдің балаларына тәрбие беріп, өз баласына бере алмапты. Сіз өзіңіз қандай тәрбие беріп жатырсыз? Шпаргалкының көмегімен көп білген баланы көрдіңіз бе? Өй! Жарайды, жұмысқа кірісіңдер. Бүгін енді тапсырамыз. Сені де мүмкін мазалайды көкейіне ол неге алыс жақында. Самат деймін. Тақтырма жолымда жетелеген. Мам, мен келдім. Қалыңыз қалай? Балам, маған ЕМТ туралы неге айтпадың? Балам, менің балаларым ондай қастандық жасағаның не? О, бал ғой. Я, жақсы балалар. Мен сендердің жандарыңдамын. Ойымда маңдар бәрі жақсы болады. Сәттілік. Алпыс үшінші мектеп. Аудиторияға өтеміз. Сарин. Маған көмектесші, плиз. Қазірі. Так, шпаргалкаларымызды тапсырамыз. Тез! Братан, қадалып қолды қо? Мен чё-то совсем приклеймес. Бәрі өздің көрсеткішсе, мен спиртшет. Рахмет, Самат ағай, сол үшін. Қалай ұнап жүрді олмаған? Немене? Я еще и Заринаны подставить етті. Мерей, қойшы не до этого сейчас. Выпускной не істейміз? Айдар, выпускной, мектепті бітіре алмағаныңыз. Полеуым болады ғой, выпускной. Балалар, ойымдамаңдаршы. Келесі жылы тағы да тапсырамыз. Өз басымнан айтам. Тағы бір тәсіл табармыз, жарай ма? Бір нәрсе ойластырамыз. Қатты ойымдамаңдар. Бәрі дағы келесі жылы. Ананы істеп жүр. Құрметті ата-аналар, оқушылар. Сіздерге айтатын маңызды хабарландыруым бар. Жаңағы болған тест, өтірік тест. Ха? Ха? Не деген? Қиындатып келдім мұңайды. Сұрағыма таппай жауап.
сені де мүмкін мазалайды көкейіне ол неге алыс жақынба тақтырма жолымды жетелеге санда құшағыңды жая кең әлім алдыңда күтуді сені сезімім берер бағыт сонда.